Қала күні шаһардың барлық алаңында мерекелік шара ұйымдастырылды. Тұңғыш президент атындағы саябақта өткен үлкен концерттік бағдарламадан бөлек 14 аудан Ақтөбенің әр бөлігінде тойлады. Қобда ауданының өнерпаздары орталық стадионда өнер көрсетіп, келушілерге арнап көрме ұйымдастырды. Батырлар мекенінің халқы Қобыланды Батыр стадион алаңына жиылып, алдымен келушілерге арнап ыстық бауырсақ пен ағарғаннан дәм үлестірді. Сол жерде ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтті. Тұрғындарға 25 келі сары май, 100 литр айран, 2000 дана құрт пен 50 келі сүзбе және өзге де сүт өнімдері ұсынылды. 5 ауылдық округтен 7 шаруа қожалықтың өнімдері әкеліп жатыр. Олар бізге келгендер бүгінге сүзбе, айран, қаймақ, бүкіл таза өнімді өзен шаруа қожалықтары. Бізде қарлат шаруа қожалығы бар, өте үлкен шаруа қожалық. Ақтөбе қаласында да бізде несін ашқан жаңағы магазин дүкені бар, осында сүт өнімдерін сататын толық. Солардың шаруалармен, өнімдерімен, басқа да шаруа қожалықтарын және жеке ауыл тұрғындарының өнімдері әкеліп сатып жатыр. Бағалары енді неге қарағанда өте төмен болып келеді ауыл шаруашылығы. Әр қарай қолөнер шеберлердің көрмесі көптің назарын аударды. Тұрғындар әсіресе өнер мектебі ұжымы әкелген бұйымдарды қызықтап тамашалады. Ақтөбе күніне орай 20-ға жуық ұлттық аспап таныстырылды. Қазақтың аспабы суағаш дейміз. Осы суағаштың ерекше судың дыбысы шығады. Соны сізге көрсетейін, мінекей қараңыздар. Мінекей, осындай суағашы бар. Бұл ерекшелігі бұл ағаштың сыртындағы ағашы, яғни осы тесіктер көрдіңіздер ма, мінекей? Тесіктері соның ішіндегі ағаштың ұнтақтарынан салынып, осы бет төмен түрген кездегі барлығы араласып, бірге шыққан кезде судың дыбысы шығады. Ерекшелігі судың дауысы. Ал Болат Құлниязов аудандағы мектептердің бірінде сабақ береді. Бос уақытында қоғамдық орындарда сурет салады. Мерекеге орай жарты сағаттың ішінде ақтөбеліктердің портретін салып тәнті етті. Құттықтау жолдап тілегін білдірді. Еліміз өркендей берсін, өрлей берсін. Ақтөбе қаласы деген енді биіктен көрініп, бүкіл Қазақстан Республикасы әлемде жақырап осылай мына еліміз тыныш болып, жұртымыз аман болып, осындай үбірлі шүбірлі болып көшеді қуанышқа не жетсін. Осындай тек ретін бейбітшілік, аман саушылық, денсаулық, ұрпақтарымыз өсіп келе жатқан әрқашан осылай ептен көріне берсін. Онан соң мерекелік шара концерттік бағдарламаға ұласты. Назырке Өтеген, Азамат Сауқанов, Ақтөбе телеарнасы.